Қаламызда 16 желтоқсан Қазақстан Республикасы тәуелсіздігі күніне арналған автошеру өтті. Шараны Нұр Отан партиясы және Жасыл Таң жастар қанатының семей қалалық филиалдары ұйымдастырған. Мемлекеттік туымызды ұлықтаған автокөліктер колоннасы қала көшелерімен жүріп өтті. Мемлекеттік рәмізге құрмет елін сүйген әрбір азаматтың парызы. Қала жастары Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдық мерейтойына орай автошеру өткізіп, мемлекеттік нышандарымызды ұлықтауда. Шара Нұр Отан партиясы және Жасыл Таң жастар қанатының семей қалалық филиалдарының ұйымдастыруымен қолға алынған. Республикалық акция еліміздің 17 аймағында 230 аумақтық филиалдарында бір мезгілде өтуде. Бұл шара қалалық полиция басқармасымен және ішкі саясат бөлімімен барлығымен ақылдасып отырып жасалынып отырған тапсырма жаңғы партияның негізгі жіберіліп отырған тапсырмасы аясында жүргізіліп жатыр. Сондықтан да бұл шеру бүгін сағат 1-ден 11-ден сағат 1-ден өткізіледі. Өз мәресіне жетеді деп ойлаймыз. Бұл шерудің мақсаты біздің Қазақстан Республикасының әрбір азаматының өзінің елі үшін деп соққан жүрегі, өзінің елі үшін деп істеген абыройлы істерінің барлығын мақсатында қазақстандықтардың патриоттық сезімін оятып табылады. Шеру Нұр Отан партиясының ғимаратынан басталып, Шайжүнісов, Қайым Мұхамедханов, Қабанбай Батыр, Шугаев көшелерінде жалғасты. Жеті автокөлік мемлекеттік туды жоғары көтеріп, салтанатпен жүріп өтті. Көліктерді жол-патрульдік полиция қызметкерлері бастап жүрді. Ұлттық рухты көтеруге бағытталған акцияға партия мүшелері, қалалық мәслихат депутаттары мен студенттер белсене қатысты. Для меня большая честь принять участие. Мен үшін бұл акцияға қатысып, жастармен бірге қаламыздың патриотизмін көрсету үлкен мәртебе. Бұл жерге келіп қатысу барлығымыз үшін үлкен абырой және құрмет. Бүгін тәуелсіздігіміздің 30 жылда болғаннан кейін осылай туымызды көтеріп, тәуелсіздігімізді құттықтап, мерейтойларыңызбен сөйтіп автошеру жүрейін деп отыр Семей қаласында. Барлықтарыңызды осы мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Бақыт тілеймін. Қала бойынша 2 сағатқа жалғасқан автошеру арена мәдени спорт кешенінде қорытындыланды. Мұндай шара ұлттық рухты көтеріп қана қоймай, мерекелік көңіл-күй мен қуаныш сыйлайды дейді жастар. Аяулым Бақытқызы, Елжан Мағзымов, Семей телеарнасы.